Жеміс-жидек дастарханның сәні әрі дәрумендерге бай екені баршаға аян. Алайда оларды таңдау барысында сақтықтан қан жөн. Себебі дұрыс піспеген немесе нитрат мөлшері шамадан тыс жеміс адам ағзасында улану белгілерін тудыруы мүмкін. Осы ретте санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасы улану организмнің жеделетілген режимде өсірілген көкөністерде белгілі бір мөлшерде кездесетін пестицидтер мен нитраттардың қануына байланысты болуы мүмкін екенін айтып отыр. Аталған басқарма басшысы жаз айы басталғалы қаламызда жеміс-жидектер мен көкөністерден улану фактісі тіркелмеді дейді. 2024 жылдың осы жарты жылдығында пестицидтер мен нитраттар мен көкөністермен байланысты адамдардың уланулары тіркелген жоқ. Алайда осы жеміс-жидектерді, көкөністерді, бақша дақылдарын жеу барысында, тұтыну барысында жеке бас гигиенасын сақтамау немесе мына ас үйдік құралдарды тазалығын дұрыс сақтамау барысында бізде қазіргі уақытта осы айда 4 жағдай ішек инфекциясы тіркеліп отыр. Қазіргі уақытта бүгінгі күнге дейін осы топтық аурулар көкөністермен байланысты топтық аурулар тіркелмеді. Осы 24-ші жылдың осы жаздық маусымына ашылғаннан бері біз базарларда түрлі акциялар өткізіп отырамыз. Сонымен қатар Атамекен палатасымен, кәсіпкерлер бөлімімен бірлескен отырыстар өткізіп отырамыз, домалақ үстелдер. Сонымен қатар түсіндірме жұмыстары жүргізіліп отырады, дәрістер базарларда жүргізіліп отырады осы біздің мамандармен. Азық түлік құрамындағы нитраттардың жоғарылауы адам ағзасына қауіп төндіреді. Ересек адам үшін рұқсат етілген доза тәулігіне 325 миллиграммды құрайды. Нитраттардың бұл мөлшері адам ағзасына оңай сіңіп ақуызға айналады. Рұқсат берілген дозаның жоғарылауы нитраттардың нитритке дейін ішінара қалпына келуіне әкеледі. Бұл қанға түсіп, қанның ауруын тудыруы мүмкін. Осы ретте санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының маманы әсіресе қарбыз, қауын, қияр өнімдерін сақтықпен пайдаланған жөн дейді. Жаз мезгілі негізі қазіргі таңда уланудың бас көтерген мезгілі деп айтсақ та болады. Себебі қазіргі кезде егін өнімдері, нитрат мөлшері көп егін өнімдері, яғни қарбыз, қауын, қияр, қызанақ сияқты өнімдер саудаға өте жиі шығуда, және де ол уланудың басты себебі болып табылады. Жалпы уланудың басты себебі тек қана нитраттар ғана емес, сондай-ақ қарбызда дамитын дымқыл целлюлоза бактерияларында себебі улануға әкеледі. Себебі дымқыл целлюлоза бактериялары қауын кесілгенде, жарылғанда қарбызға еніп, ары қарай қарбыздың ішіне енеді. Сол себепті де қазіргі таңда нитраты бар өнімдерді көп мөлшерде тұтынуға кеңес бермейміз. Жалпы қарбыз, қауын сияқты егін өнімдерінің мезгілі маусым мен қыркүйек болса да, дегенмен де оның алу уақыты шілденің ортасына қарай болып саналады. Сондықтан да сіздерге қауын, қарбыз және де басқа да егін өнімдерін мұқият назар аударып, таңдап алуларыңызды сұраймыз. Тамақтану гигиенасының қарапайым ережесін сақтай отырып, денсаулыққа ұқыпты қарау бақша дақылдарынан және асқазан ішек жолдарының басқа да түрлі ауруларынан уланудың алдын алуға көмектеседі. Айта кетейік, қаладағы сауда орындарында жеміс-жидектердің құрамы жиі тексеріліп тұрады. Огурцы наши постоянно проходят проверку. Вчера приходил СЭС, тоже проверял на нитраты. Қиярлар үнемі тексеруден өтіп тұрады. Кеше ғана санитариялық-эпидемиологиялық станциядан келіп нитрат мөлшерін тексерді. Барлығы жақсы. Қиярды Глуховка ауылынан аламыз. Сатып алушылар тарапынан ешқандай шағым жоқ. Ал қарбыз бен қауынды Шымкент пен Ташкенттен аламыз. Әзірге олану туралы ешқандай шағым түскен жоқ. Үнемі тексеріс жүргізіліп тұрады. Қарбыздар күн көзінде тұрмайды. Барлығы талапқа сай сақталады. Мы продаем Ташкент, Шымкент. Тоже все довольны, вкусные, сахарные. Пока жалоб не было. Санитариялық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының мамандары халықты жеміс-жидектер мен көкөністерді пайдалану кезінде сақтықтан туға шақырады. Осы ретте тұрғындар денсаулықтың бірінші орында екенін ескерсе дейміз. Мерей Серікқызы, Ғалижан Сакенов, Арлан Исаков, ТВК-6 телеарнасы.